саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен Мұсайын Венера Сержанна, Қазақ технология және бизнес университетінің магистра аға оқытушысымын. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз мейрамхана мен қонақ үй кәсіпорындағы қызмет көрсету сапасы мен мәдениеті. Мәдениет және қызмет көрсету сапасы түсінігі. Қонақ үй шаруашылығында қонақтарға қызмет көрсету бұл жайлылықтың жоғарғы деңгейін қамтамасыз ететін және жыл сайын қонақтардың тұрмыстық, экономикалық және мәдени қажеттіліктерін қанағаттандыратын және қызметтерге қойылатын талаптар көтерілетін шаралар жүйесі. Сонымен қатар, қонақтарға қызмет көрсету мәдениеті мен сапасы неғұрлым жоғары болса, қонақ үй шаруашылығының имиджі соғұрлым жоғары болады. Қонақтар үшін неғұрлым тартымды болса, соғұрлым сәтті болады. Қызмет көрсету мәдениеті бұл физикалық және психологиялық жайлылық деңгейінің кешенді тұжырымдамасы. Қызмет көрсету сапасы бұл қонақтардың қажеттіліктерін толығымен қанағаттандыру қабілетін анықтайтын қызметтердің қасиеттері мен пайдалылық дәрежесінің жиынтығы. Қызмет көрсету сапасын қалыптастыруға сыртқы факторлар және ішкі факторлар әсер етеді. Сыртқы факторларға туристік саладағы мемлекеттік саясат, қонақ үй шаруашылығының құрылымы, қонақ үй шаруашылығындағы ғылыми-техникалық прогресс, қонақ үй шаруашылығы кәсіпорындарының аумақтық бөлігі жатады. Ал ішкі факторларға мыналар жатады: кадр саясаты және кадрларды басқару, қонақ үйдің кешенді материалдық-техникалық базасы. Қонақ үй шаруашылығы отандық және шетелдік қонақтарға қызмет көрсетеді. Сондықтан қызметкерлер үшін қатаң ереже кез келген мәдени дәстүрге және ойлау тәсіліне құрметпен қарау. Сонымен қатар кедергісіз қарым-қатынас жасауға дайын болу керек. Кез келген қонақ үй шаруашылығының мақтанышы әртүрлі тілдерде сөйлей алатын және қонаққа өзінің білім деңгейімен қарым-қатынас екендігімен жақсы әсер қалдыратын қызметкерлер. Бір жұлдызды санатындағы қонақ үйлерде қабылдау, орналастыру қызметтерінің қызметкерлері екі жұлдызды санатындағы қонақ үйлердегідей бір шет тілін білуі керек. Үш жұлдызды санатындағы қонақ үйлерде бар қызметкерлер төрт жұлдыз үшін кем дегенде екі тілді білуі керек. Бірақ жоғарғы деңгейде 5 жылды санатындағы қонақ үйлерде келушілермен байланыста болған барлық қызметкерлер 3 шет тілін білуі керек. Бірде және 2-3 тілді меңгерудің жеткіліксіздігі мәдениеттің бұзылуының негізгі себебі болып табылады. Кейде сөйлеу этикеті бұзылған мәдениеттің себебі. Қонақ үйде тұру не береді? Техникалық жағынан, техникалық сапасы. Тазалық болу керек. Міндетті түрде сапа болу керек. Және жағдайы жақсы болу керек. Және қалай? Уақытында және кез келген уақытта. Профессионалды түрде және сапасы өте жоғарғы деңгейде және күнсіреуі қажет екен. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.